Сәлем достар, сіздермен бірге Олжас Менғали. Біздің отандасымыз Жансая Әбдімәлік Ян Тимонға қарсы матч ойнап жатыр. Хоговен матчес 20 қазанда басталды. Ян Тимонды барлықтарыңыз білесіздер деген ойдамын деген. E4, C5, AT3, D6, D4, CD, AT4, AT6, AC3, A6. Алдымызда Сицилиян қорғанысы Найдер сияқты басталып тұр, бірақ қас көреміз. H3, Сицилиян Схивенинген, керес шабуылы. Әрине, H3, E4-пен басталатын варианттардың бірі E6, G4, D5. Қараңыздар, енді бұл жерде не айтуға болады? Жансаяның қапталдағы шабуылына Ян Тимон орталықта жауап береді. Бұл атақты ережелердің бірі. ED, AT5, PLG2, AC3, BC, E5. Мен үшін түсініксіз, не себепті сондай тәжірибелі ойыншы, әлемнің үздік ойыншыларының бірі 80 жылдардағы Ян Тимон неге E5 деп жүрді? Мен үшін жалпы түсініксіз. Вәзір C7, ат BD7, піл E7, атты C5-ке қойып, мұна нені D7-ге қойып, осындай позициялар неге ойнаған жоқ деген сұрақ туындайды. Мына жауынгерлер тез арада өзгермейді, бұл қатарласқан жауынгерлер, мынау бөлініп қалған жауынгерлер. Мен үшін қаралардың статикасы өте жақсы орналасқан деп ойлаймын. Не себепті E5 деп жүргені мен түсініп тұрған жоқпын. Қиыншылықты осы E5-тен кейін басталды. Вәзір E2, піл D6, ат F5, жедік. Бұлай қарасақ, екі қатарласқан жауынгер бар, 1-2 және 1-2. Ал шын мәнінде қаралардың жағдайы мәз емес. Неге? Өйткені піл мына жерге қарап тұр. Б жолы ашылды, Ж жолы ашылды деген сияқты. Қай жақтан болса да ақтардың жағдайы жақсы. Жансаяның бұл матчқа жақсы дайындалған көрініп тұр. Әрине, мынау өте мықты пілдердің бірі. Бұған қарсылас, бұған қарама-қарсы тұратын ешкім жоқ. Вәзір C7, кеме B1, C6, вәзір G4, на G7-дегі жауынгердің қал жағдайын білуге тырысады. A5, патшаны сырға кіргіздік, F6, піл E3. Шын мәнінде қаралардың жағдайы өте нашар, өте қиын. Шын мәнінде барлық мәселе шешілді. Жансая бұл жерде әрине ұту керек. Кәсіби деңгейі жоғары. Вәзір C4, жедік. Енді болды. Арғырай қараудың аса қажет жоқ, себебі бұндай деңгейдегі ойыншылар қателеспейді. Піл E7, бұлай, жедік. B5, H2, F3, D1, ашық жолды пайдаланады міндетті түрде. C4, D7, шах, жедік. Тағда өздері нен айырып қалды. Өзінің пілінен, өзінің кемесінен айырып қалды. Бұлай, жедік. A7, G2, жедік, шах. Патшаның белсенділігі әрине ойынның соңында өте маңызды. Өтетін жауынгер өте маңызды әрине. Бұлай, G4, жедік. Бұлай, H4, біріншіден орталықтағы өтетін жауынгер бар, және шетте тұрған өтетін жауынгер бар. Әрине, бұл партияда Ян Тимон ешқандай қарсылық көрсеткен жоқ. Бұлай, H5, H6, осымен ойын аяқталды. Бірінші партия, әрине, жеңіспен бастаған өте жақсы. Ол көңіл күйді көтереді. Арғырай матчты бақылаймыз. Каналдағы видео орнайтын болса лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Шама шарқыма сәйкес жауап беруге тырысамын. Жақсылықта кездесейік. Сау сәлемет болыңыздар.